Дана, мына өлеңді тыңдашы. Өте керемет. О, далам менің байтағым, далам деп өлең айтамын. Ұлың боп ойлап барам да, құлым боп ойнап қайтамын. О, далам менің байтағым, далам деп өлең айтамын. Солғанай болып барам да, толғанай болып қайтамын. Алан, ақын туған даласына ғашық сияқты, әсіресе мына жолдарда. О, далам менің байтағым, далам деп өлең айтамын. Солғанай болып барам да, толғанай болып қайтамын. Бұл өлеңді кім жазған? Қадыр Мырзалиевтің «Табиғат жаратылыс пернесі» деген өлеңі. Гүлденген дала ақындарға шабыт берген сияқты. Ақындар? Иә, табиғат тақырыбында көптеген ақын өлең жазған. Мысалы, Абай атаның «Жаз», «Көз», «Қыс» деген өлеңдері бар. Тағы Ыбырай Алтынсариннің «Өзен» өлеңі. Барлығы да табиғатқа арналып жазылған өлеңдер. Керемет!